Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде кешкі жаңалықтар. Осы сағатқа келіп түскен ақпараттармен таныстыратын мен Бекзат Есқалиев, Суырда аудармада Айткүл Садықова. Алдымен аңдатпа. Резонансты іс. Кәсіпкердің үйіне қарақшылық шабуыл жасағандарын ісі сотқа жетті. Сарбаздар ант қабылдады, сап түзеген жас жауынгерлер енді өңіріміздің қай әскери құрылымында қызметтерін атқармақ. Бұл туралы мен Еламан Жұматов сәлден соң айтып беремін. Түнмен жауған қар қаланың арнайы қызмет өкілдерінің жұмысын тексерді. Табиғаттың тосын сыйына олар дайын болып шықты ма? Бұл туралы мен Азамат Әуесхан тарқатып айтамын. Осы және өзге де ақпараттар алдағы минуттарда. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Біріккен Араб Әмірліктеріне ресми сапармен барды. Мемлекет басшысы Әбу-Дабидің мұрагер ханзатасы Шейх Мұхаммед бен Заид Әл-Нахаянмен кездесіп, екі жақтың ынтымақтастықты дамытуды талқылайды. Сонымен қатар сапар барысында Біріккен Араб Әмірліктерінің іскерлік топтарының өкілдерімен дөңгелек үстел өткізу жоспарланған. Бұл туралы мемлекет басшысының баспасөз хатшысы Берік Уәли әлеуметтік желіде жазды. Оның хабарлауынша Қасым-Жомарт Тоқаев 28 қаңтарда Дубайда Біріккен Араб Әмірліктерінің вице-президенті, премьер-министрі, Дубай билеушісі Шейх Мұхаммед бен Рашид Әл-Мактуммен кездеседі. Бұдан бөлек мемлекет басшысы Дубай халықаралық қаржы орталығына барып, Біріккен Араб Әмірліктері компанияларының басшыларымен кездеседі деп жоспарланған. Қызылордада танымал кәсіпкердің үйіне қарақшылық шабуыл жасағандардың ісі сотқа жетті. Облыстың қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында аса ауыр санатындағы қылмыстық іс бойынша бүгін алғашқы сот отырысы болды. Адамдар тобының алдын ала сөз байласуымен тұрғын үйжайға заңсыз кіріп қару қолданып танымал кәсіпкер Рәбибі Нұржанованың жұбайын қасақана қазаға ұшырату дерегі бойынша қылмыстық іс 27 томнан тұрады. Айыптау нұсқасы бойынша қарақшылық шабуыл салдарынан жәбірленушілерге жалпы құны 309 миллион теңгеден астам шығын келген. Сот залынан репортажымызды назарларыңызға ұсынамыз. Қолдары кісендеулі жеті сотталушының ішінде біреу ғана бұрын сотты болмаған. Араларында жазасын былтыр өтеп келгендер де бар. Бұл сотталушыларға аса ауыр қылмыс жасады деген айып тағылуда. Естеріңізге салсақ, былтыр тамыз айында белгілі кәсіпкердің үш қабатты коттеджіне қарақшылық шабуыл жасалып, үй иесі ауыр соққылардың салдарынан қаза тапқан. Оған қоса қарақшылар бриллиант бұйымдар мен қомақты көлемде ақша салынған үш сейфті иемденіп, өздерімен алып кеткен еді. Бұл оқиға елді дүрліктіріп, қоғамдық резонанс тудырғаны жасырын емес. Қара бетперде киіп, қаруланып алған қарақшылар биік қоршаудан асып түсіп, бейнекамераны сындырып, үйге енген. Күдіктену негізіндегі айыптау актісі бойынша жәбірленушілердің қатарында кәсіпкердің қызы мен үй қызметшілері де бар. Түн ішінде үйге баса көктеп кірген адамдар оларға күш көрсетіп, аяқ қолдарын скотчпен байлап тастаған, ал үйдің қожайынын темірмен ұрып өлтірген. Жәбірленушінің өмірі мен денсаулығына тікелей қауіпті күш қолдану қатерін төндірумен ұласқан шабуыл жасап, соңғының қарсыласуына шама келтірмей аяқ қолдарын скотч жапсырмасымен байлап тастап, сейфтің кілтін тауып беруін талап еткен. Сол кезде еденде шарасыз күйде жатқан жәбірленуші Хазуев өзінің өмірі мен денсаулығына тікелей қауіп төніп тұрған Тобағабыловқа, Қазбекке, Болатбекке, Бакеновке, Ансатқа, Яхияға үйдегі сейфтердің кілтімен паролін білмейтін барлығын жұбайы Нұржанова білетін. Соңғы алтауы жәбірленуші Хазуевтің жауабына қанағаттанбай, Хазуевтің басынан денесінің әр жерінен қолдарымен аяқтарымен ұрып теуіп, қан құйылып, ми ісіп, ес-түссіз күйде түскен. Сотталушылардың бірі Жанетта мейрамханасында даяшы болып жұмыс істеген көрінеді. Жеке кәсіпкер әрі мейрамхана иесінің үйінде аса ірі мөлшерде қаражат пен бағалы алтын бұйымдар барын білген. Нақ осы қылмысқа 6 сотталушының қатысы бар болуы мүмкін. Жалпы бұл қылмыстық іс бірнеше эпизодтан 27 томнан тұрады. Бізге әзірге белгілісі, қарақшылық шабуыл салдарынан жәбірленушілерге жалпы құны 309 миллион теңгеден астам шығын келген. Және бұл қылмысқа қатысы бар тағы бір күдіктінің ісі жақында сотқа жолданбақ. Оның бұған дейін қылмыстық жауаптылықтан қашып, бой тасалап жүргені белгілі болды. Мөлдір Құлмырзаева, Алмат Меңдібаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар. Үкіметтің кеңейтілген отырысында президент Қасым-Жомарт Тоқаев маңызды мәлімдемелер де жасады. Министрлер кабинетінің жұмысында сынағаны мәлім. Мемлекет басшысы қойған міндеттер бойынша бүгін облыс әкімдігінде актив отырыс өтті. Жалпы алғанда облыстың даму қарқыны жақсы деп бағаланды. Қызылорда үздік жеті көрсеткіш бойынша аймақтардың қатарында, әсіресе инвестиция тарту, баспанамен қамтуда көш басында келеміз. Біз оның
Григорьевич, үшін қуанышты хабар. Үкімет отырысында Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Ұзақбайұлы Мамин экономикалық дамудың жеті көрсеткіші бойынша Қызылорда облысы үздік 8 облыстың қатарында екендігіне тоқталды. Биыл инвестиция тарту көлемін 481 миллиард теңгеге жеткізуіміз керек. Қолға алып тез арада іске асырар тірлік жеткілікті. Солардың қатарында балалар қауіпсіздігі бірінші орында тұр. Атап айтқанда облыста 106 мектептің әжетханасы далада орналасқан. Солар 1 тамызға дейін ғимарат ішінде орын тебуі тиіс. Бүгінгі күні облыстағы 100-ден аса мектептердің әжетханасы ғимарат сыртында орналасқан. Бұл кезек күттірмейтін шешуді қажет ететін мәселе. Осы кезекте проблемаға орай Қызылорда қаласы және аудан әкімдері мектеп ғимараты сыртында орналасқан әжетханаларды 2020 жылдың 1 тамызына дейін ғимарат ішіне көшірулері тиіс. Балабақша мектептер толығымен 1 тамызға дейін бейне бақылаумен қамтылуы керек. Бұл да нөмірі 1 міндет. Балабақшалар мен мектептерді бейне бақылаумен қамтамасыз ету. Облыстағы балабақшалардың 60%, мектептердің 88% бейне бақылаумен қамтамасыз етілген. Биылғы жылы бейне бақылаумен қамтамасыз етуге облыстық бюджеттен 250 миллион теңге қаржы бөлінді. Облыс әкімінің орынбасары Наурызбай Сейтқалиұлы Байқадамов, облыстық білім басқармасы Мелдебекова, Қызылорда қаласы және аудан әкімдерімен бірлесіп 2020 жылғы 1 тамызға дейін балабақшалар мен мектептерді бейне бақылаумен қамтуды толықтай аяқтаңыздар. Ысырапшылдыққа жол бермеуді қатаң қадағалауда ұстау керек. Бұл ретте мемлекеттік сатып алу процедурасында бақылау күшейуі тиіс деді аймақ басшысы. Облыстық мемлекеттік сатып алу басқармасы тапсырыс берушілердің мемлекеттік сатып алуды жүзеге өткізуге қатысты өнімдерін қарастыру кезінде осы тапсырманы басшылыққа алулары тиіс. Облыстың өзекті мәселелер бойынша аймақ басшысы 10 салалық министрмен кездескенін, үкімет басшысының қабылдауында да болғанын, ұсыныс-тілектер министрлер кабинет тарапынан қолдау тапқанын, яғни өңірдегі проблемалық жайттар шешілетінін жеткізді. Президент айтқан маңызды мәселелер бойынша облыста атқарылатын тірліктер түгелімен пысықталып, салалық орынбасарларға тиісті тапсырмалар берілді. Шығарылым жалғастырамыз. Локомотив пайдалану депосы бастауыш партия ұйымы ашық есік күнін ұйымдастырды. Нұр Отан партиясының қоғамдық қабылдау бөлімдері мұндай шараларды жиі өткізіп келеді. Басты мақсат тұрғындар өтінішін қаперге алып, мәселелерін шешудің жолдарын қарастыру. Облыстық мәслихат депутаты Амангелді Арыспаев салаға қатысты көпшілік өкейіндегі сұрақтарға жауап берді. Теміржолшылар түрлі мәселелермен келген. Бірі денсаулығына байланысты көмек сұраса, енді бірі жұмыс орнын ауыстырғысы келетінін айтып, өтініш білдірді. Ашық есік күні болады деп естіп, сол келіп, сұрағыма біршама жауаптарды таптым. Бойынша 85-нен слесарьлікке орын ұсынып тұр, ойланып көрем деп бойынша жауап айттық. Бұған да дейін аймай осындай ашық есікін өткізіп отырмыз. Локомотив деподағы барлық жұмысшылардың да қызметкерлердің жұмыс істеуге жағдай жасалған. Жиынға Нұр Отан партиясы облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Ақмарал Әлназарова да қатысты. Келген қызметкерлерді жіті тыңдап, теміржолшылар жағдайымен танысты. Жиын соңында ұжым күшімен жабдықталған мұражайды аралап, ондағы экспонаттармен теміржолшылардың жетістіктерімен танысты. Теміржол саласындағы жұмыс істейтін азаматтар өздерінің проблемаларын айтып келді. Солардың осы жердегі басшыларыменен шешу жолдарын қарастырып, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп сөйттік. Енді негізі облыс бойынша бүгінгі таңда осы алғашқы 5-6 күн ішінде 70-ке жуық азаматтар өз өтініштерін білдірді. Осы бастауыш партия ұйымдарының жанынан сайланған облыстық, қалалық, аудандық мәслихат депутаттары да осы ашық есік күндеріне қатысуда. Сондықтан ең басты мақсат осы халықтың арасындағы болып жатқан мәселелерді партиямен бірлесіп, тығыз осындай қарым-қатынаста болып, осындай мәселелерді шешу, соны ары қарай біз үшін де жұмыс жасауға өте тиімді формат. Шара барысында Шұғыла мен Кіби мөлтек ауданы тұсындағы өткел мәселесі сөз болды. Дәл осы шойынжолда қаңтардың өзінде екі қайғылы жағдайдың орын алғаны белгілі. Проблема Нұр Отандықтар назарына ұсынылды. Нәтижені уақыт көрсетеді. Назерке Төрехан, Шыңғыс Абаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар.
Ақсу атауалдық округ үшін былтырғы жыл жағымды жаңалықтарға толы болды. Елді мекенде ауызсу мәселе шешілді. Бірнеше көшеге жол жөндеу жұмыстары жүргізіліп, кәсіпкерлік нысандар артып келеді. Ең бастысы Ақсу атауалдық округінің тұрғындары биыл толықтай көгілдір отынмен қамтамасыз етілмек. Былтырда есеп беру сайлау жиналысында айтқан боласыз, көгілдір от жайлы нақты айтып кетсеңіз, жаңада жақсы естіп қалдық, биыл жоспарда бар дегенді нақты естігіміз келеді. Төрт ауылдық округ қалды. Соның ішінде бірінші тұрғаны Ақсу атауылдық округі. Оған былтыр білесіздер, 105 миллион теңге жобалық сметалық құжаттарын әзірлеуге облыстық бюджеттен бөлінген. Жоба әзірленді, мемлекеттік сараптаманың оң қорытындысы алынды. Қазір республикада жатыр. Ол негізі 2021 жылға қаралып тұр. Осы ауылды толық кіріп тұр. 2021 жылы осы Ақсу атауылдық округі оған қарасты. Наурыз елді мекен бәрі кіреді, сабалақ. Соны көгілдір отынмен қамтамасыз етуге толығымен қаражат қаралып тұр. Ол міндетті түрде бөлінеді. 2021-де тұр. Бірақ біз ертең ақпан айында республикалық бюджетті нақтылау болады. Соны 2020-ға жылжытуға тезірек соған жұмыс жасап жатырмыз. Осылайша қала әкімі есеп беру жиынында ақсуаттықтарға жағымды жаңалықты жария етті. Айта кетейік, Ақсуатта халық саны артып келеді. Сондай-ақ еңбек бағдарламасы аясында көпбалалы жеті ана 16 жас қайтарымсыз несие алды. Нәтижесінде мемлекеттің шағын және орта кәсіпкерлікті дамытуға жасап жатқан қолдауымен елді мекенде 269 кәсіпкерлік субъекті тіркелген. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 32-ге артып отыр. Жастар тәжірибесі бағдарламасымен 21 жас қамтылып, дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша 10 маман көтерме жәрдемақы алды. 25 маманға үй берілді. Ауылдың инфрақұрылымы былтырғы жылмен салыстырғанда биыл әлдеқайда жақсы нәтиже көрсетіп отыр. Инфрақұрылым дамыту бойынша ауылдың жаңадан қоныстанушы тұрғындарын ауыз сумен қамтудың 2018-2020 жылдарға арналған жоспарына сәйкес 2019 жылдың бюджеттен 565 миллион 622 мың теңге қаражат бөлініп, мелиоратор жауапкершілігі шектеулі серіктестігі құрылыс жұмыстарын жүргізді. 2020 жылға жалғасы ретінде 300 миллион теңге қаржы қаралып, құрылыс жұмыстарын аяқтап, іске қосу жоспарлануда. 14 көшені электр жүйесімен қамту мақсатында қалалық бюджеттен 2 миллион 550 мың теңге бөлініп, жоба-сметалық құжаттамалар әзірлену жұмыстары жүргізілуде. Және 5 көшеге түнгі жарықпен қамту мақсатында 3 миллион 11 мың теңге жоба-сметалық құжаттамалар әзірленіп, құрылыс жұмыстарына қаржы бөлуге жұмыстар жүргізілуде. Ауылдың тағы да бір өзекті мәселелерінің бірі ауыл ішілік жолдары. Осы бағытта 2019 жылы облыстық бюджеттен 151 миллион 209 мың теңге бөлініп, ауылдық округтің 11 көшесіне жол жөндеу жұмыстары жүргізілді. Ауданда білім беру сапасын жақсарту мақсатында да бірқатар игі істер атқарылуда. Соның ішінде нөмірі 268-ші мектеп лицейінің ауласынан 200 орындық ғимарат салу үшін 14 миллионнан астам қаражат бөлініп, жоба сметалық құжаттары әзірленуде. Кішкентай бөбектер бақшасын күрделі жөндеуден өткізу үшін 66 миллион 700 мың теңге бөлініп, асылай балабақшасы бүлдіршіндер үшін қызмет етуде. Жиын барысында қала әкімі Нұрлыбек Нәлібаев үстіміздегі жылдың жоспары мен атқарылар міндеттер жайына тоқталды. Ауыл ел бесігі жобасы аясында Ақсуат ауылдық округіндегі нөмірі 143-ші мектепті күрделі жөндеуден өткізуге, 16 көшені орташа жөндеуге 463 миллион теңге бөлінді. Мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған инклюзивті орта қалыптастыруға бағытталған жол картасы аясында қажетті мамандармен қамтамасыз етуге 117 миллион теңге қаржы қаралды. Орта білім беру ұйымдарында физика, биология, химия бағытында жаңа пәндік 50 кабинет жабдықталады. Бұл жобаларға 385 миллион теңге қаралды. Есепті жиындар халықты билікке жақын етеді, тұрғындардың ұсыныс пікірлері еленеді. Ал әкімдер болса, халық берген баға мен ел алдындағы жұмысының өлшемін таразылайды. Ауылымыздың жағдайы өте жақсы. Мінекей жас келсе іске деген ауыл әкіміне келетін болсақ, ерте тұрады, кеш жатады, халықпен бірге осы қай уақытта іздесең орнында табылады. Енді мінекей сіздерге жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Береке басы бірлікте демекші, елдің бірлігі мен ынтымағының нәтижесінде Ақсуат ауылдық округінде бірқатар мәселелер оң шешімін тауып, ауыл жағдайы жақсарып келеді. Гүлзат Бақытжанқызы, Бөгенбай Абасилов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Жалағаш ауданындағы темір жолдың астына салынған өткел өзекті мәселе болып тұр. Арнайы жаяу жүргіншілер жолы болмағандықтан тұрғындар көліктермен қатарласа өтеді. Басқа амалдар жоқ. Аудан әкімінің есепті жиынында тұрғындар осы мәселені көтерді.
Жалағаш ауданының орталығында 13 мың халық бар. Соның 3 мыңы мына темір жолдың арғы бетінде тұрады. Жергілікті халық тесік көпір деп атап кеткен осы жермен екі ортаға қатынайды. Міне көріп тұрсыздар, жолдың ені өте тар, бір машина ғана сияды. Оның үстіне адамдар да осы жермен өтеді, сондықтан өмірлеріне өте қауіпті. 5-ші сынып оқушысы Еркебұлан Сырбай темір жолдың арғы бетінде тұрады. Күнделікті мектепке бару үшін осы өткелден өтеді. Жол тар, көлік көп. Тез көпірден өту қиын. Көп көліктер өтеді, және пойыздар өтеді. Адам өтетін көпір салынса. Еркебұлан секілді жүздеген оқушы осылай мектепке қатынап жүр. Әсіресе қыс мезгілінде қиындық туғызады. Жер балшық болады, мұз қатады. Аяғы тайып кетсе, көлік астында қалу қаупі бар. Жандарын шүберекке түйіп, осы өткелден өтуден басқа амалдары жоқ. Жеңіл машина жүрсін де қойсын, грузовой машина жұмай ақ қойсын. Сонымен балашаға өтсе болды деймін мен енді. Қыста қиын болып тұр оларға да. Арғы беттегі көше өтіп кетуі. Шындығында барып көрсеңіз, автокөлік өтіп атады, қабаттасып адам өтіп атады. Аяғы тайып кетсе, машина астына түседі. Күні кеше тағы барып не істейміз деп, біз өткен жылда бұл жұмысты бастадық. Облыстан арнайы комиссия шақырдық темір жолдан. Трассаның үстіне мына аспалы көпір саламыз деп. Осы жерден бір аспалы көпір салайық, анау тес көпірден Ақсу ауылынан келетін жақтан екінші көпір салайық деп. Сөйтіп ол жерден салуға рұқсат бермейді екен. Өзінің ана темір жолдың заңдылықтары бар, ана семафорлары бар, соның 120 метр құрылыс салуға болмайды деп, оған рұқсат бермеді. Тұрғындар осы аралықтан темір жол үсті жолын салу жөнінде ұсыныс жасап көріпті, бірақ оған да рұқсат бермеген. Қауіпсіздік үшін осы тар өткел көлікке және жаяу жүргіншіге арналып екіге бөлінбек. Ол уақытша ғана. Уақытша бұл. Ал енді мына жерден біз көпір салуға проект жасап жатырмыз қазір. Ана темір көпір Қызылордада Киров Махамбетовтың тұсында бар ғой, қаланың ішінде бар. Енді халық соның үстімен жүретін болса, қазір проектіне біз қаражат бөлдік. Бірақ енді оның қаражаты 200 миллион бола ма, 300 миллион бола ма, ол енді білмедім. Оны тағы да бір жасап алайық жобаны. Сосын әрі қарай шығарамыз енді жоғары қарай. Аудандағы мұражайдың жайы да өзекті. 1957 жылы салынған ғимараттың тоз-тозы шыққан. Қазіргі жағдайы өте ауыр. 700 мыңнан аса экспонат жиналған, соны халыққа көрсетуге, жарқыратып көрсетуге мүмкіншілік жоқ болып отыр. Биыл жүзеге асады деп айта алмаймын. Келесі жылы, одан кейінгі жылы жүзеге асатса да жаман емес. Көптеген бізде клуб сұрап жатқандар бар. Көптеген ауылдық елді мекендер, мынау Аққыр елді мекендері, Жаңаталап елді мекендері, Мырзабай елді мекені барған сайын клуб сұрайды. Жаңадарияда, бірақ енді оның бәрі мүмкіндік келмей жатыр. Бірақ олардың бәрінен музейдің маңызы жоғары екені рас. Өйткені бұл бүкіл Жалағаш ауданының тарихы осында. Бұл аудандағы ең өзекті мәселелер. Жалпы жыл ішінде толымды тірлік атқарылды. Мемлекеттік бағдарламалар негізінде кәсіпкерлік саласында 3 миллиард 390 миллион теңгені құрайтын 534 жоба жүзеге асырылды. Бұрын сонда ауданда болмаған химиялық тазалау, ет бумалау, балық өңдеу, тұқым тазалау цехтары мен кірпіш зауыты ашылды. Ақпан айында тәулігіне 30 мегаватт күн электр қуатын өндіретін станция іске қосылады. Жобаның бастамасы Инновациялар жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жобаның құны 19 миллиард теңгені құрайды. Гресия мемлекетінің метка компаниясы жұмысты атқарған болатын болса, бүгінгі таңда жұмыс толығымен аяқталды, ақпан айында пайдалануға берілетін болады. Сол сияқты тұрақты жұмыс жасаған жағдайда бұнда 15 адам қызмет жасайтын, жыл сайын 120 миллион теңгедей бюджетке қаражат қосылатындығын айта кеткен жөн. Жиында айтылған жұртшылықтың ұсыныс пікірлері ескерусіз қалмайды деп уәдесін берді аудан әкімі. Тажмұрат Әлжанов, Сырым Өтегенов, Төрхан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан. Шығарылым жалғастырамыз. Мәселесі жоқ ауыл. Қармақшы ауданының 3-ші интернационал ауылының берекесі тұрғындарының тату тірлігінен байқалады. Бүгінде ауылдың ажары артып, тұрмысы түзелген. Есепті кездесуде бірде бір мәселе көтермеген тұрғындар барлық істі ауыл кәсіпкерлерімен бірлесіп шешуді жолға қойған. Мәселен, былтыр шаруашылықтың есебінен елді мекенді көркейтуге 45 миллион теңгеден астам қаржы құйылыпты. Мәдениет сарайы, ауыл әкімдігінің ғимараты, балабақша, ойын алаңы мен орталық көшелер, мұның барлығын жаңарту, жөндеу, абаттандыру жұмыстарына былтыр 45 миллион теңге қаржы жұмсалған шаруашылықтың есебінен, ал бюджеттен бөлінген 7.3 миллион теңгеге Наурыз көшесі жарықтандырылса, Достық жер серіктестігінің демеушілігімен тағы да 5 көшеге жаңадан жарық шамдар қойылған. Елді мекендегі күл қоқыс та мезгілмен тазартылып тұрады. Ауыл әкімінің жұртпен жұмыла еткен еңбегі ескерусіз қалмады. Жыл қорытындысымен тіректі елді мекендер арасында 3-ші интернационал үлгілі ауыл атанды. 3-ші интернационал ауыл округі бойынша 101 кәсіпкер тіркелсе, оның ішінде 14 қазір кәсіпкерлік нысанымыз бар.
2019 жылы 13 кәсіпкер тіркеліп, жұмыспен қамту, нәтижелі жұмыспен қамту, жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы бойынша 18-де 7 миллион теңге несиесін алып, кәсіптерін жалғастыруда. Ауылды көркейтуге шаруашылықтардың демеушілік тарапынан 45 миллиондай теңге бөлінді. Әдемі брусчаткілер ауыстырылды, біраз гүлзарлар отырғызды. 800 түп тал еккіз, тал отырғызып, оның 90% шығын болып тұр. Шығып тұр қазір 90% талымыз былтыр отырғызған. Және де басқа да үлкен жоспарларымыз бар. Биыл 2020 жылы 10 шағын-шағын өндірістік цех ашқымыз келіп отыр. Және 15 шақты қызмет көрсету бойынша, халыққа қызмет көрсету бойынша жобаларымыз бар. Қармақшыда соңғы 2 жылда 600-ге жуық кәсіпкер тіркелген, салаға бөлінген қаржы да қомақты. Мәселен, нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясында 118 кәсіпкер 424 миллион теңге шағын несиеге қол жеткізсе, бағдарламаның гранттық қолдауы негізінде 236 жоба 104 миллион теңгеге қаржыландырылған. Аудан әкімінің есебін тыңдаған тұрғындар оң бағасын берді. Абай Дәулет деген компаниясынан Сәрсен Мұрат деген жігіт келіп, ауылымызды едәуір көркейтті. Көшелерімізге бағаналарға жарық орнады, орталық абаттандырылып, кәдімгі еңсемізді көтеріп, мәре сәре боп қалдық. Мінекі ендігі таңда тағы да алдыға қойған жоспары бар, бірнеше ғимараттар, жаңағы кешендер салып, саламын деген мақсатында. Мұнан соң Мұса Оспанұлының халықпен кездесуі Дүрөңқар ауылында жалғасты. Аудан әкімі кәсіпкерлікті дамыту жолдары мен кәсіптің қай түрі қажет екеніне дейін талдап түсіндіріп берді. Мәселен, қармақшылықтар тұтынатын жұмыртқаны түгелдей дерлік сырттан тасымалдайды. Қармақшы ауданында жұмыртқа сататын адам жоқ, жұмыртқаны бізге сырттан әкеледі. Түркістаннан кәсіпкер, және Қызылорда қаласынан кәсіпкер әкеледі. Жалпы біздің Қармақшы ауданының қолданатын жұмыртқасы аптасына 10 мың жұмыртқа екен. Қазіргі таңда біз кішігірім производственный цех дейді ғой, өндірістік цехтарды қазір шығарып жатырмыз интернеттен. Емінде жұмыртқаның шығаратын цехін ұйымдастыруға 947 мың теңге кетеді екен. 1 миллион ақшаның көлемінде. Оны біздің ауылдың азаматтары істей алады деп ойлаймын. Болашақта біз ұсынып жатып, қазір қолға алатын азаматтар болса, ауыл шаруашылық қоры арқылы да несие әкелуге көмектесуге жұмыс жасайтын боламыз. Ал өз қаражаты болса, жалпы жақсы болады елге. Былтыр ауылда 15 азамат түрлі бағдарламалар аясында 26 миллион теңгеге жуық несие алған. Бұл жаңа жұмыс орындарын ашумен жұмыссыздықты азайтуға біршама септігін тигізіп отыр. Сондай-ақ өткен жылы Жаңа жол жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өз қаражат есебінен бетон зауытын бастаса, биыл газоблок зауытын іске қосу жоспарда. Кездесу барысында тұрғындар көкейде жүрген сауалдарын жолдады. Қазір ауыл тұрғындарының басым бөлігі пошта қызметін пайдаланады. Дегенмен ғимарат мәселесі қиындық туғызуда. Сонымен қатар көшелерді жарықтандыру, жөндеу жөнінде ұсыныстар көтерілді. Төлем бәрі поштаға төленетін болды, отырды билетке ел аламыз. Ал көрінген жердің жылуында жүреді. Көрінген қазір шайтанда мына қара ауылдың бүтісінде жыл жерде. Соған поштаға ертеректе бөлінген жерде бар екен ауылда. Мына қазпоштаға айтып, соған өзінше бір ғимарат салып беруге ықпал жасасаңыз. Ана қазпоштаның сұрағын жазайық, қазпоштаның басшысын шақырып, ертең сөйлесуіміз керек, қандай мүмкіндіктері бар екен қарап көрейік. Жақсы түсіндім сұрағыңызды. Ауылда үлкен 5 көше бар, параллель жақсы орналасқан. Соның 1,5 көшесінде ғана толыққан жарық бар, жарықтандырылған. Қалған көшелерге бір жарықтандыруға көмектессеңіз. Біз енді оның бәрі түсінікті ғой, қаражатпен шешіледі, жайдан жай шешілмейді. Сол себептен біз барлығын бұратыла жинаймыз. Содан кейін қаржымызға қарай қарайтын боламыз оны. Оны қазір жөндеймін деп айту үшін оның қаражатын білу керек. Аудан әкімі әр ауылдағы өзекті деген мәселелерді жинақтап, олардың күрделілігіне қарай шешу жолдарын қарастыратынын жеткізді. Асқар Тәжиев, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан. Ұлттық ұланға қарасты 55-47 әскери бөлімі жас сарбаздармен толықты. Еліміздің өзге өңірлерінен келген 166 жауынгер әскери ант қабылдап, отан алдындағы борышын табандылықпен өткеруге серт берді. Ер жігіттің өмірінде бір-ақ рет орналатын ерекше әрі толқынсыз сәтке ата-аналары мен достары куә болды. Қаруын асынып, сап түзеген бұл сарбаздар бір ай оқу мерзімінен өткен. Бұған дейін саптық жүрісті үйреніп, әскери қағиданы меңгерді. Енді темірдей тәртіпке бағынып, жауынгерлік міндеттерін табандылықпен орындайтын болады.
Қазақстан Республикасының ата заңымыз конституция жазылған 36-шы бабында Қазақстан Республикасын қорғау ол әрбір Қазақстан азаматының қасиетті борышы және парызы. Осы әскерден қабылданғаннан кейін осы біздің бөліністерге бөлінеді. Ол қоғамдық тәртіп қамтамасыз ету және түзеу мекемесін күзету. Түзеу мекемесі ол қызметі ең ауыр қызмет, өйткені ол қару-жарақпен жауынгерлік оқ-дәрілермен түседі. Ұлттық ұлан еліміздегі күштік әскери құрылым. Соған сәйкес жауынгерге қойылатын талап та жоғары. Гвардия сарбаздары кез келген күрделі тапсырмаға қырағы болуы тиіс. Қала тыныштығын күзетіп, ең маңызды шаралардың қауіпсіздігін қадағалайды. Әскери бөлімнің оқу бөлімі атқыштар ротасы 2015 салынған, жылы салынған бәрі ғимараттар стандарттарға сәйкес, жаңа іші жылы жаңа солдаттардың денсаулығына өміріне ешқандай зиян келмейді. Тек қана сәттілік тілеймін сарбаздарға. Әскерден қашпау керек, әскерден қызмет етуге шақырам жастарды. Өзіне жүктелген міндеттерді бұлжытпай орындауға, әскери қызметтің ауыртпалығы мен қиыншылығына төзуге серт берген сарбаздардың бірі Денис Шейн. Ауыр атлетикадан Қазақстанның екі дүркін жеңімпазы. Қатардағы жауынгер жарғыны жадында ұстап, елін қорғауға ант етті. Считаю, что каждый должен. Әскери ант қабылдау бұл қасиетті борыш және барлық ер азаматтар осыған лайық болуы тиіс деп ойлаймын. Ақтық демім қалғанша отанымды қорғауға ант етемін. Барлық сарбаздарды бүгінгі ерекше күнімен құттықтаймын. Әскерге келген себебім ол ер азаматтардың борышы. Өмірге ер азамат болып келгеннен кейін ер азаматтың өзінің міндеті. Сондықтан әскери ант қабылдаған жас сарбаздарға сәттілік. Ұлдарының қуанышына куә болған ата-аналарда ізгі лебіздерін білдіріп, өз перзенттерінің азаматтық борышты абыроймен атқаратынына сенімдерін білдірді. Маңғыстау облысынан келіп тұрмыз біз жалпы Жаңаөзен қаласынан. Немерем Әділбай бүгін міне ант тапсырып жатыр, өзінің отан алдындағы борышын орындағалы жатыр. Алла тек балдарымызға денсаулық берсін. Үлкен азамат болсын. Я проводил своего сына в армию. Мен ұлымды әскерге шығарып салдым. Әрине, мен үшін өте қиын, бірақ ең бастысы отанына адал қызмет етсін. Сарбаздар бірін-бірі қолдасын. Сәттілік тілеймін. Міне отан алдында адал болуға серт берген жас сарбаздар қала ішіндегі тәртіпті күзететін болады. Бір ай бойы саптық жүріспен әскери өмірдің қыр-сырын меңгерген ел қорғандары қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етпек. Еламан Жаматов, Алмат Мендібаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Қолайсыз ауа райы салдарынан Қазалы ауданында 4 адам адасып кеткен. Жұбан елді мекенінен аудан орталығына шыққан УАЗ автокөлігінің ішінде 2 ересек адам және қос бүлдіршін болған. Олар бүтіндей бір отбасының атасы, келіні, 3 және 5 жастағы немерелері. Және мүшелері Абай ауылынан 45 шақырым қашықтықта орналасқан шаруашылықтан аудан орталығына бет алған. Ұзақ уақыт кешіккен соң туыстар алаңдап аудандық полиция бөліміне шағым түсіреді. Дереу 2 жедел іздестіру тобы құрылып, полицейлер жоғалған адамдарды Қуан ауылынан 250 шақырым жерде тапты. Анықталғандай ауа райының күрт өзгеруіне байланысты олар жолды көрмей бағытынан адасқан. Полиция қызметкерлерінің қырағылығының нәтижесінде жоғалғандар дін аман үйлеріне жеткізілді. Абай ауылында мал шаруашылығымыз бар еді. Сояққа шығып кетіп, кешкі бұрын күн бата шығып, қасында 3-4 жасар немерелерім бар, қайныларым бар. Күн кешкеріп, кеш қасының жол аяғынан шатасып кетіп, таңғы 7-ге дейін үйдегілер хабар ұшарсыз кеткесін, сиет шықпайды, я хабар жоқ. Сонан аудандық полиция бөліміне хабар беріп, аудандық полиция бөлімінің 2 машинына адамдық қызметкерлер бар, күйім бар, бәрі суларын, нандарын алып келіп, аман есен бала шағамызды сол жерден тауып алып, үйімізге аман есен жеткізді. Түнімен жауған қар арнайы қызмет өкілдерінің жұмысын тексерді. Аяқтарынан тік тұрған сала мамандары кешелі бері облыс орталығынан шамамен 500 текше метрге жуық қар шығарған. Көшелер мен тротуарларды қардан аршу жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Тақырыпты әріптесім Азамат Әуезхан тарқатсын. Түнгі бірден бастап дабылды ескерту алған Қызылорда тазалығы серіктестігінің қызметкерлері жолды тазартуға сол сәттен ақ қызу кіріскен. Таңмен таласа көліктер мен жүргіншілер жолын қалын қардан тазалап, айнадай жалтыр жерлерге арнайы қоспаларын себуде. Адам жарақаты мен көлік соқтығысуларының алдын алу үшін.
арнайы техникалар қар күреу тазалау жұмыстарына 42 арнаулы техника бөлінсе, сонымен қатар жұмысшы тап өкілдері 130-дай қол күрекпен жұмыс жасайтын жұмысшылар жұмысқа шықты. Шамамен осы қазір 300 кубтай қар шығарылды. Ал құм аралас тұз осы бүгінге дейін 230-250 кубтай уже себіліп болды қаламызға. Синоптиктердің болжауынша, алдағы күндері табиғат тосын мінезін танытпайды. Танытқан күннің өзінде құзырлы сала мамандары қызылордалықтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жолында дайынбыз деп білек сыбанып отыр. Челлендж ұйымдастырып, жасағанымызды көрсетуді алақпыз. Дегенмен өмірдің өзі қарапайым заттардан тұрады. Күнделікті жасап жүрген жұмысымыз. Біз де жұмыс орнымыздың алдындағы қарды тазалауды жөн көрдік. Барлығын өзімізден бастайық. Азамат Әуесхан, Бекболат Әбденов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Кешкі ақпараттар реті осындай, біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды Қызылорда.тв.кз сайтынан көре аласыздар. Ал қазір экранда ертеңгі күнге арналған ауа райы болжамы. Облыс көлемінде жауын шашынды тұман түсіп, көктайғақ болады. Амандықта жүздескенше. Арал ауданында күндіз 5 түнде 9 градус нөлден төмен. Қазалыда ауа температурасы күндіз 4 түнде 8 градус суық. Байқоңыр қаласында күндіз 3 түнде 7 градус суық. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 3 түнде 7 градус суықты көрсетеді. Жалағашта ауа температурасы күндіз 2 түнде 6 градус нөлден төмен. Сырдарияда сынап бағанасы күндіз 1 градус жылыны түнде 5 градус суықты көрсетеді. Шиелде күндіз 2 градус жылы, түнде 4 градус суық болады. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 3 градус жылы, түнде 3 градус суық. Қызылордада сынап бағанасы күндіз 2 градус жылыны түнде 5 градус суықты көрсетеді. Ақш доллары 378 теңге 60 тиын. Еуро 417 теңге 75 тиын. Ресей рублі 6 теңге 13 тиын. Қытай юані 54 теңге 58 тиын.